Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгін біз сусындарға байланысты тіл жаттықтыру жұмысының төртінші сабағын бастаймыз. Напитки – сусындар. Чай со льдом – мұзды шай. Минеральная – минеральды су. Чай, шай. Каркаде, каркаде – Судан елінің раушан гүл шайы. Горячий шоколад – ыстық шоколад. Вода – су. Газированный напиток – газдалған сусын. Квас, квас – наннан немесе жидектен істелген сусын. Сок, шырын. Морс, морс – жидек қосындысы. Компот, нәрсу. Какао, какао – шоколад ұнтағы. Коктейль, коктейл. Кофе, кофе. Молоко, сүт. Кефир, айран. Шубат, шұбат – түйе сүті. Кумыс, қымыз – жылқы сүті. Чалоп, шалап – қышқыл сүт. Сау болыңыз, балалар!